Павлодарда бір колледждің бұрынғы директор мен бас есепшісі ұзақ жыл бойы бюджет қаражатын қалтаға басып келген. Олар 5 жылдың ішінде 27 миллиондай теңгені жымқырған. Бұл қылмысқа қазір тек бас есепші ғана жауапты. Ол 7 жылға сотталды. Ал жалған құжаттар жасап, компаниялардың салықтан жалтаруына көмек көрсеткен бір керекулік 4,5 жылға темір торға қамалды. Мемлекетке келтірілген шығын 500 миллион теңгеге бағаланды. Осы ретте бізбен тікелей байланысқа шығып тұрған өңірдегі тілшіміз Есенбек Санатұлыға сөз бермекпін. Есенбек, кеш жарық, бюджет қаражатын жымқыру ісінде неліктен бас есепші ғана жауапқа тартылған? Қайырлы кеш, Әсел. Бұл қылмыстың схемасын сызып берген сол ақпараттық технологиялар колледжінің бұрынғы директор болатын. 2015 жылдан былтырға дейін бас есепші екеуі туыстарын құжат жүзінде жұмысқа қабылдап, шындығында жұмыс істемейтін олардың жалақыларын өз қалталарына басып отырған. 5 жыл ішінде жымқырған ақша 27 миллион теңгеден асады. Былтыр жазда орта білім беру мекемесінің директоры қайтыс болғаннан кейін орнына уақытша басшы болған адам бұл қылмысты әшкере қылды. Содан бар кінәні мойнына алып, бас есепші 7 жылға сотталды. Главный бухгалтер колледжа. Колледждің бас есепшісі Беспалая Ю өзінің қызметтік жағдайын пайдаланып 2015-2020 жылдар аралығында бюджет қаражатын заңсыз иелену жобасын қолданған. Таныстар мен туыстарын колледжге жалған түрде жұмысқа қабылдап, жалақысын алып келген. Былтыр колледж директорының міндетін атқарған адам осы директті анықтаған. Ол сол кезде еңбек департаментіне шағымданбақ болған екен. Алайда білім беру басқармасының беделіне нұсқан келеді деп оған әлдекім басу айтыпты. Бірақ құзырлы орган бәрібір ашып тынды. Қазір ақша жымқырудың түрлі жолын ойлап тауып жатқандар бар. Жуырда Павлодарда бір тұрғынның бірнеше компанияның салықтан жалтаруына көмектескені белгілі болды. Ол жалған құжат рәсімдеп, көрсетілмеген қызметке шот фактура жасап келген. Подозреваемыми. Күдікті бұрын сотталған адаммен алдын ала сөз байласып арқылы 3 жыл бойы жосықсыз компанияларға салық төлеуден жалтаруға көмектескен. Осылайша мемлекетке төленбеген салықтар түрінде 500 миллион теңгеден астам залал келтірілді. Қылмыс жасаушы 4,5 жылға бас бостандығынан айырылды. Мамандардың мәліметінше жыл басынан бері Павлодар облысында бюджет қаражатына қол сұғушылықтың 12 дерегі тіркелген. Олардың жолын кескенмен жаңбырдан кейінгі саңырауқұлақ секілді әр жерден бой көрсетудің тоқтатар емес. Міне, Әсел, осылайша адамдар қаржы жымқырудың түрлі жолын ойлап табуда. Мендегі айтар осы, тізгін өзіңде. Рахмет, Есенбек. Жыл басынан бері сыбайлас жемқорлық қылмысынан келген залал 24%-ға өсті. Қаңтар қазан айларында ақша жымқырып, бармақ басты көз қыстыға жол беретіндерден мемлекетке келген шығын 9,3 миллиард теңгеге жеткен. Оның 6,3 миллиард теңгесін қызмет бабын асыра пайдаланғандар жымқырған. 1,5 миллиард теңге пара алушылармен байланысты тіркелген. Ал алаяқтық бойынша шамамен 221 миллион теңге қолды болған. Жемқорлар мен олардың сыбайластарына 434 миллион теңге айыппұл салынып, бүгінде 7 миллиард теңге өндірілген.